қалтасында марфа кешінде түсіріп алып. Аха. Алы жолында. Қолдарыңыз көтеріп қойыңызшы жылай. Қош келдік Алматыға. Қыздарға рахмет, біз қарсы. Алла разы болсын. فَذَكْنَاكُ مِنْ شِيْخًا وَالَّذِينَ يُمْنَى بِمَأْنْزِينَ أُولَيْكُمْ مَأْنْزِينَ مِنْ قَوْلِكُمْ وَبِالنَّقْرِ الْتِيْكُ مِنْ قُلَيْكَ النَّاقُلِمْ مِرَمِيكُمْ أُولَيْكَاكُمْ مَوْقِيْكُمْ وَالْقَوْكُمْ شَخُلَّكُمْ رَأْرَكُمْ Я Рамзалы соғылған құрандырын мендерің әруақтарын, жандарын, жәнеттерің, қойындарын, иматтарын өреге өп. Тіріштен білістеген, білмейістеген, күнірі пақадығы кемшіліктерін, кешімірігін әзім төбелерінің қанамдарынан күлде отырып, мүнгендерін пырағы соғандан сұрын алдарын пенш қалтағын тегіз қолған әзімді өп. Я Рамзалы сол жеватқан жамағатын бүгінгі жасап жатқан жираттарымызды. Құлшылық қуаттарымыз хан тілеген дұға тілектерімізді, дендерімізге, саулық тілектерімізге шипа беріп. Я Рамзалы, ағымыздан қалған аманатты біздерге ақтап шығуға, атауларының қолдауын арттыруға нәсіп етегі. Рабиинна тина фиинна асан япсан ақыр қазан таңфинна ғамын рахмат, ярхан Аллаху Аллаху. Сиратан мустахим, сиратан лил анъамта алейхим, ғайрил мағдуб алейхим, валаддалин. Бисмиллахир рахманир рахим. Иза джаа насруллахи валь фатх. ورايات الناس يدخلون في دن الله الواجع فصامي بحمد ربك واسترنا توبا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد Е Алла тағала және де осы қожа жамағат ата тегі өміріліктің нағаш басқа да жұрттарын құн бақшы етті ярадым. Алла және де осы түктібай сүйінбай сарылай жамбыл қанзір құрын ағылы және де Алла тағала осы өміріліктің барша сұңыр жұрттыңын қансының батырардың дұғаны дәрістердің және де қанның билердің осы сауырық батыр рухына кеп қол жауатқан осы әмірлік атамыз рухына қасып жатқан барша мөмін мұсылмандар рухына қазақ талшақтың күлде қан сұлтан батыратын би болса ақын жырау сал селдердің кішілеу өмірді үлкен хафиз қари молдалардың баршасынан баш ет жатқан жерлерін жайлы топырағын торқаған және жәннаттан тән рахаттанып е раббым осы қол жауған жамағаттың дұға тілегін қабыл алып бұрақтың асылын отбасын берекінде қалыптыр е раббым алла осы айшаның ақтынасы жаңа өзін жарылқы еттіаа осы Алматыға келдік, енді осы ираттап жүрген орындарды айтып кетсек, кейбіреуі біледі, кейбіреуі білмейді. Ата жолдықтар білер, мысалы деген жаңадан қарап отқан адамдар білмейді. Қазір шынында енді мына бір ертегі сияқты болды, енді көп халықтың енді көп өткізді дегенмен қазақтың көп болса, бірақ пайыз шаруасы енді ата жолынан өтіп, қазір ираттың қағидасын кезінде айтып соның азды көпті нығметтеріне бөлінген жақсылыққа жеткен. Бірақ сонан кейін қазіргі жағдайды енді осы зират туралы айтатын болсақ, яғни ата жолы туралы айтқан шошып кетеді, сендер тағы Түркістандарға апарасыңдар ма, сендер сенді өлілерден аралайсыңдар, өлілерден сұрайсыңдар деп. Бұның бәрі енді әбілістің қарсылығы ол жеңіске жеткен, қазір ақ пен қараның арпалысы болып жатыр ғой. Қазір мына бес ата негізгі ата жолының тарихында ең бірінші көтерілген осы бес ата, бес атаның ішінде де бірінші алғашқы болып көтерілген осы Сүйінбай ата. Бұл енді мына Сүйінбай атаның енді жұрт кесенесін былайын, бірақ енді жақсы енді оны құрылыс жағын айта берейін, не мақсатта салынған. Бұның сәулет өнері ғой. Сүйінбай ата бірінші осы ақылдың кезінде жүректен сол үн беріп, бірінші мына ағана деген болды ғой, мына Зейнеп. Сол басталды, солар бірге зираттап жүріп, сол зираттаған кезде үнгіле бастап, тапсырма бере бастаған, сол ауылға ерекше өзінше бөлек тапсырма бере бастаған. Онда да бір ана жүрген әйел арқылы аталар осындай айтып жатыр, осындай айтып жатыр деп сөйтіп жүріп, осын бұл жерде мынандай кесене болған жоқ. Сүйінбай атаның енді менің тапсырмам, менің жаңа ұрпағым бар, соны барып іздеп тауып аласың, тауып алып басына отырғызасың деп. Қазір осы ұрпағы осы жерде жүр, мінекей қазір өзі айтса біраз әңгімені айтады. Сонан енді ауыл қасында ол кезде азғана осы азаматтар бар, сол үйін іздеп келеді. Сөйтсе әкесі айтады, ой жоқ, ол үйде жоқ дейді. Үйде жоқ десе, сөйтсе ол енді аталар айтады дейді, жоқ, сен әлдеден еңдер ол тығылып жатыр деп. Жаңа ішіп келген екен, соны әкесі жасырған, ол жоқ, ол үйде жоқ деп. Сосын барып оны қайтадан тұрғызып алып, осындай сен әруақтың аманаты, сен арағыңды қой, сен бәрін қой, осы жерге келіп шырақшы отырасың деп. Сонын ақырында келіп ол осы жерге келіп шырақшы отырды, қазір көрдің бе, жақсы көркейді. Осында осындай хикметтер көп, осылай басталған ата жолын бәрі қазір не мынау масхабтың, мынау арабтың біз сол салтын алдық та, тек қана ол яғни пайғамбарды ұлықтау керек,
Алланың елшінен кейін ешқандай да уақида болмайды, аян да болмайды дегендер өздерінің мына білімге әбілістің теріс ақпалы ғой, ойы. Соған жүйелеумен қазақта ешқашан да мұндай болмаған, қазақ халқы маңдай көз ашықпаған әруақтармен біздер кезінде әуелен билер арқылы тілдескенбіз. Енді сол заманның бәрі өтті, қазақ халқы аяғынан тұрды, білімді болды, жан жақтан барлық білімді, осындай жағдайда енді осы өліктермен қатынасу кез келген қазақ ұрпағының біздің сол әулиелердің тармағымыз маңдай көзі ашылуға және Алла тағаладан сол құрма арқылы келген Алланың елшінің қасиеті, елшілік қасиет, сонымен бірге мына Құранның қалай мына табан арқылы оқылған ғой уақи. Құран сол табан арқылы есту қабілеті қазақ халқында бар. Ол қазір енді Құранды қайттан оқылмаса да сол Құранның кітабы оқылып жатыр. Мұхаммед пайғамбарымыз ол Құранды оқушы болған. Ал енді Құранның кітабы Алланың қасында, онан да үлкен Құранның кітабы бар. Сол Құранның кітабын оқу арқылы қазір біз осындай қазақ халқында бұл ата жолының басталғанына енді талай уақыт өтті. Ағыл сонан кейін бастаушы ағылдың да қазір қайтыс болғаны 10 жыл болды. 10 жыл кезеңнен кейінгі мынау қазіргі біздің екі ата жолының екінші бір тынысы ашылды. Яғни біздің келіп тұрған мақсатымыздың өзі қазір көп біреулері түсінсе, біреулер түсінбей жатыр. Қабанбай батырдың басы көтерілген, Абылай ханның басы көтерілген оның хикметі қазір ол мына жаратылыс арқылы, табиғат арқылы көрініп жатыр. Бірінші солай көрінеді. Ол табиғат арқылы көріну қазір бүкіл қазақ халқында бұл көздерде аласапыран болатын, Алматыда қар жауып кететін осы ауа райы дұрысталды. Яғни қоңыр күзге қарай келатырмыз, қазір сары күзден өтіп қоңыр күзге қарай келе жатырмыз. Бұның өзі Алланың беріп жатқан бізге нығметі, қуат екенін көрініп жатыр. Сол сияқты енді осындай қуат көздері, бес атаның қуат көздерін қалай осылай келіп мына жерге қаралықтарын келіп тастап, яғни Құранның бұл құдіреті, Құранды зиянға да алуға болады, Құранды пайдаға да алуға. Сол осындай зираттардың ішінен Құранды зиянға алу үшін Әбілес өзінің сол ұрпақтарын, жамағаттарын қалай осылай жалаңаш келіп осы жерге Құранды оқытып, яғни Құранды мазақ қылу арқылы осы жерге қараптан тастап, осындай жерлердің бәрі көздері жабылып, қазір Құран оқыл қиын болып жатыр. Осындай жағдайда бізге түскен енді бұл аманат. Бұл да біздің жорығымыз. Бұл Алланың елші кезінде осы жорықтар ойпат жерлерді ашқан, ал біз ойпат жерлерді ашу емес, енді ойпат жерлерді осы тазарту амалын жасап, қазір мінекей қайназардың басына құрбандық шалынады, онан кейін ағылдың басына барып зікір оқылып сол жер ашылады, сонан кейін барып Алла тағаладан үкімменен ағылдың рухының биікке жоғарыға шығып өзінің кезінде жетілеген шәкірттері бар, алдынан өткен осыны ашылған аққу сұңқарлар бар, солардың бәріне аянмен жетелеп алланың алдына үкімге ұсына бастайды. Біреуге сый беру керек, біреуге жаза беру керек деген сияқты. Яғни сонымен бірге осы бес атамен байланысты бұл көріпкелдік қасиет айтылады. Бұл неге бұл бес ата деді? Өйткені барлық қуаттардың, бес қуаттың негізі тауға кеп тіреледі. Қазақ еліндегі таулардың үлкен бір сондай құдіреті бар, жермен жалғанып тұрған. Қазығұрт тауына кеп Нұх пайғамбардың тоқтағаны басқа тауларға емес. Және осы Алатаудың төңірегінен бес атаның ашылу мәнісі үлкен, бұнда ғылымның, яғни Алланың ғылымының құпиясы бар, сыры бар. Сондықтан бұл жерде бекерден бекер емес жетісу. Алатау енді Алатау бұл жерде мына Есік деген қала бар. Сол жерде қазақтың бүкіл біздің тегіміз алаш бабамыздан бастап, Олсайы Мөр анамыз бар, Ізбір анамыз бар. Яғни ата жолының болашақ туы сол жерде теңеді. Есік деген сол тылсымға, бүкіл қуаттарға ол есік, біз оған жеткен жоқпыз. Оған дейін жету үшін алдымен осындай аталардың бастарын қайттан жаңғыртуымыз керек. Осы қағиданы енді халыққа біз түсіндіруіміз керек. Бұған енді осы шырақшылар бар, басқа бір қолға алу керек. Халық тек қана бұл жерге таза дәретпенен, толық киіммен ғана келіп зираттайтын болса, осы кезде біз сондай уақыттарда бұл жерде Алматының маңында ауа райы өте сондай бір Жетісу деген жер жәннаты ғой. Сондай жәннаттық табиғаттың тылсымы соғымымен байланысты.
табиғаттың түзелімен ғана бізде адамдарда біз рухани қуат, біз әне табиғатқа жалғана бастаймыз. Біздің ішкен жеген тамақтарымыз тазара бастайды. Мына ол өткен мына шөптерде қуат пайда болады. Жер тазарады. Қазір мына жалаңаш жүргендердің бәрі жерді аздырып атса, солған байланысты оны біз енді тазартып үлгере алмаймыз. Қанша біз кейініп тазарғанмен де ол бұрқаған нәрселерімізді тазартамыз тек қана Құдайдан көмек болып, осындай ойпат жерлерден нұр шығу арқылы біз оны осы қуаттардың орнын толтырамыз. Яғни Құдайдың жәрдемімен ғана бұл атқарылады. Осыны дұрыс түсіну керек ағайын. Енді осы мына қазір енді Сүйінбай ата осы белгісіз жүрекпен байланысты басы ең енді жүрек қайдамдағы. Ең мына Абай атамыз айтқандай ақыл, жүрек, қайрат үшеуі ғылымға келіп жүгініпті дейді. Сөйтіп сонда біз қайсымыз басқаруымыз керек деп сол кезде ғылым айтты дейді. Осы енді қысқартып айтқанда сендер жүрек тыңдағандарың сол міне қазір осы бес атаның ең ішіндегі жүрегі бұл қазақ деген кім десең қазақ деген домбыра деген біздің ақындық жырлық барлық сөздің мәйегі осы жерде тұр. Осы бес мен осы жерде сұхбат беріп тұрғаным өзім мұнан кейін жаңағы домбырашы болды. Енді Сүйінбай атамыз деген ақын болған ғой. Қатағанның өз мен айтыста осы бүкіл қазақтың тарихын түгендеп беріп содан айыппұлын алып олар үшін қырғыздар сөйтіп төлеген ғой. Енді содан кейін мына пірімменің Сүйінбай жыр айтпаймын Сүйінбай дейтін Жамбыл атамыздың бір несі бар. Онан кейін оны осылай төмендей береді. Бірақ жаңағы қазір біздің тоқтаған жеріміз бірінші тоқтаған жерде бірінші тоқтаған жерім Сарыбай ата кезінде сол кеңес үкіметінің кезінде мына осы мемлекеттің өзінде де полковник шеніне жеткен үлкен дана кісі болған. Яғни әскери өнерді жетік меңгерген сондай полковник дәрежесіне меңгерген бұл Сарыбай атамыздың мына ел билеушілерге жалпы осындай қызметкерлерге соның қолдауы болады. Яғни сол жілікте қолдау белгісі оң білектен сол білектен беріп өтіп жатады. Сол білектен берсе абай бол деген оң білектен белгі берсе ол енді саған қолдау берген. Яғни Сарыбай атаның өзінің бір жүйесі бар. Ол Жақып пайғамбарменен осылай бүкіл мына еврей халықтарменен байланысты деген мына билік. Яғни биліктің кілті сол Сарыбай атада. Енді мына жүрек бүкіл адамның шабыт, бақ, қасиет барлығы осында жүрек болады. Бұл Сүйінбай атамызды. Енді қазір алда бар ең осы жолдың ең үлкені Түктібай ата бақсылық. Ол енді бақсылық туралы айтудың да қажеті жоқ та оны қазақ халқына оны түсіндіріңіз. Екінші барғанда қайназар ата. Екінші қазір жаңағы қазір сөзден құрбандықтың тағы да сұхбат береміз. Қайназар ата. Қайназар ата бұл айналып келгенде ең осы бес атаның ішіндегі ең кішісі. Бірақ қайназар атаның жолы ең үлкені болып саналады. Себебі қайназар ата жол басшы болады. Оның тарихын біз қазір айтып оған әлі біз кітаптарда әлі жазылған жоқпыз, ол дәрежеге кірген жоқпыз. Оны қарапайым ғана біздің қазір ата жолын меңгере алмай жатыр. Яғни айтқанда бұл жердегі әулие әмбиелердің бәрі кезіндегі пайғамбарлардың бәрінің жалғасы болып келеді. Біз әрбір өмірге келген ұрпақтар белгілі бір сол пайғамбарлармен әулие әмбиелермен жалғастымыз. Қайназар ата айналып келгенде мынау Яссауименен Ибрагим атаменен ар жағындағы мына алланың ісі Мұхаммед пайғамбармен жалғасы. Сондықтан осы жолдың киесі осы жолдың жолбасшысы қайназар. Себебі ол белгімен байланысты. Қайназар ата екі шекеден белгі береді. Сол шекеден белгі берсе алдыңда абай бол, сынағың бар деген сөз. Иә мынау нәрсең дұрыс емес, абай бол деген. Оң шекеден берсе онда қолдау бергені. Ол деген мына бастақ шеке деген ең бір мына екі шеке бұл ғылымда да бәрденген мына адамның мынау ақылына әсер береді. Бірден адамның ақылына ойлау қабілетіне енді сенің ойлау қабілетіңе жауып тастайды. Я болмаса солай басқарушы. Содан кейінгі алда тұрып біз соғамыз бұл Жамбыл ата. Жамбыл ата желкеден береді. Сүйінбай атаның шәкірті ғой. Желкеден жетектеуші, жол көрсетуші. Біздің желкедегі қазақта бар желкеміз шұқыр көрсін деп. Яғни біздің көріп келдігіміз, біздің мына өзі күнделікті мына өзіміздің әрбір істерге кірген сосын Жамбыл атамен байланысты. Егер Жамбыл ата қолдау берсе қандай жағдайда болсын ол дұрыс деген сөз, сені жетелейді, жетелеуші. Сосын енді Нұрғиса тілендей оны қазақ халқы біледі. Өзі кезінде армандап кеткен Нұрғиса тілендей ағамыз мен қалай да сол Жамбыл атаның қасына жатсам екен деп сол жерде зерленген. Оған да сұрағанбыз. Сонан кейінгі қазіргі біз ең баста жорық осы жерден басталды. Маған мен осы жорық туралы
Алла Тағаладан сұраған кезде Алла Тағала бізге енді рұқсат бер. Біз есі Астанада тақвалық мен шамал топты құрастырдық, енді жинастық айтып жүріп. Шамамыз келгенше біз енді бізге жағалы бабалардың осы әулие әмбиелердің жасырын жатқан соң бастарын ашуға бізге рұқсат бер деген кезде маған бірден айынмен көрсет, Алматыдан бастайсың деп. Сол Алматыдан бастайсың деген мен бірден есіме түсті, өйткені осыдан 7-8 жыл бұрын біз Саурық батырын басын тауып, белгі қойып, ағашпен қоршап, басына айшананың туын тігіп, қаншамыз қабырлаған болған ешқандай жаратталған жоқ, сол қалпымен қалды. Сонан кейін біз қайттан сұраған кезде Саурық батырдың мына ауылының оң жағына жерлеп бір сүйек әкеп қойдық деді. Оны сұратса ол емес, бұрынғы орында деді. Сол бұрынғы орынды қайттан тауып алдық. Бұл ағаштар қирап, шіріп кеткен екен. Сол жерге біз шаруақпен қосып Саурық батырдың белгісін қойдық. Ол мына екі бейті дейді. Мына қазір бір жатқан кезде оң жақта Саурық ауылының сол жағында тұр. Сол Саурық батырдың басына зираттаймыз. Саурық батырдың енді әркімге енді осы бес атадан басқа негізгі үш белгі бар, тұрақты белгі. Бес атадан да тұрақты белгі болады. Қалған белгілердің бәрі ауыспалы болады. Ауылдың белгісі Сүйінбай ата сияқты, бірақ жүректің сыртынан береді. Ал оның өзі, ауылдың өзі енді бірте-бірте дәрежесі көтерілген сайын, әулиелігі көтерілген сайын ол өзгере береді. Тұрақты белгі Арыстан баба екі дізеден береді. Тұрақты белгі Айшана төбеден береді. Бұл тұрақты белгі. Яссауи бабаның өзі негізі мойнынан беру керек, бірақ көп жағдайда Яссауи бабаның өзі белгісі өзгеріп отырады. Мен де оны кейіннен тұрақтайды. Мысалы, мен де тұрақты белгі Яссауи бабаның балтырынан береді. Балтыр деген ең адамның Құранда да айтқан ғой, қиямет мезгілінде балтырлар шығады. Енді балтыр адамның бүкіл потенциясын барлығын басқарушы ғой, балтыр. Балтырынан беріледі. Ал қалғандарына мойнынан береді, сосын солай өзінің дәрежесіне қарай. Сондықтан әр әулиенің өзі үш түрлі белгісі болады негізгі. Осы бес ата тұрақты, қалған әулиелерде үш түрлі белгі болады дәрежесіне қарай. Сенің үш кезеңнен өту дәрежең бірінші кезеңде болсаң бір белгі, екінші кезеңнен екінші өзгереді, сол үшінші сол арқылы өзінің кезеңді анықтауға болады. Осы үш кезең бар. Сонымен енді Алла амандығы болсын, қазір зиратымызды жүріп, тағы сұхбаттар жалғастыра береміз. Жақсы.